соңғы жылы жол құрылысына қанша қаржы бөлінді, қаншасы игерілді? Биылғы жылы мысалы 320 миллиардтай қаржы бөлінді. Теңге? Теңге, иә, 320 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бұл ұлттық қордан көбісі, 90% ұлттық қордан. Ол бүгінгі күні енді 90%-дан артық игерілді. Осы жылдың аяғына дейін толықтай 100% игеріледі. Қанша жол салынды сонда? Оған мысалы біз қазір Алматы мен Қапшағайдың арасындағы жол салынып, Талдықорғанға дейін арғарай салынып жатыр. Оның ішінде мысалы Алматы мен Қапшағайдың арасы толықтай төрт жолақты болып беріледі. Талдықорғанға дейін екі жолақты беріліп жатыр. Содан кейін Астана мен Теміртаудың арасындағы жол биыл төрт жолақты болып бітіп жатыр. Келесі жылы жаңағы неге беріледі, пайдалануға толық. Сосын Астана мен Павлодардың арасындағы учаскелердің ішінде бір екі учаскесі биыл толықтай беріліп жатыр. Сосын мына Павлодар қаласын айналып өту толық тапсырылып жатыр. Павлодардан омбыға қарай бір участок қалған, сол участок тапсырылып жатыр. Алматы жолдарының қаншасы халықаралық жобалармен салынды? Мысалы Батыс Еуропа, Батыс Қытай толықтай халықаралық қаржылармен салынды. Басқа жобалар, енді қазіргі салынып жатқан басқа жобалар, олар мемлекеттік қаржыдан. Осы Астанадан батысқа баратын Ақтөбе, Ақтау, солардың бәрі сол жаңағы қаржы институттарынан бөлініп жатыр. Қазір салынып жатқан мысалы Шетпе мен Ақтаудың арасындағы жол сол халықаралық қаржы институттарынан бөлініп жатыр. Азия даму банкінен атап айтқанда осы Алматы мен Астананың арасындағы біраз жолдар Қарағанды мен Балқаш арқылы анау Күртіге дейінгі жол ол жаңағы Дүниежүзілік банк, содан кейін Еуропалық даму банкі қаржыландырады. Сол жерде Қазавтожол, сосын мына Қытайдың Эксим банкімен келіссөздер жүргізіп жатқанда бұл Талдықорған мен Өскеменнің арасындағы жол, сосын мына Қалбатаудан Майқапшағайға дейінгі жолдар, сосын жаңағы Мерке бұрыл Байтал жолдары, осы жолдар сол келісімшартқа кіріп жатыр. Қазір ақша бөлінетін болса, сол жолдар осы Қытайдың қаражаты арқылы істеледі.